Армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Алматы облысы әкімінің өкімімен Сәбит Сәдуақасов Алматы облысының жер қатынастары басқармасы мемлекеттік мекемесінің басшысы лауазымына тағайындалды. Сәбит Қыдырғалиұлы 1962 жылы туған, білімі жоғары, Қазақ еңбек қызыл ту ордені ауыл шаруашылығы институтын ғалым агроном мамандығы бойынша бітірген. Ауыл шаруашылығы ғылымының кандидаты, алғаш еңбек жолын Қазақтың ауыл шаруашылық институтының вегетация климаттық шкафтар лабораториясының меңгерушісі болып бастаған. Кейіннен Ауданы облыстық жер инспекциясының бас маманы, облыстық жерді пайдалануды бақылау және қорғау жөніндегі мемлекеттік инспекциясы бастығының орынбасары қызметінде болған. Алматы облысы жер ресурстарын басқару жөніндегі комитетінің жерлерді пайдалану және қорғауды бақылау бөлімі және инспекция бастығы облыстық жерге орналастыру орталығының бастығы лауазымдарын атқарған. 2017 жылдан осы күнге дейін облыстық жер қатынастары басқармасы басшысының орынбасары лауазымын атқарып келді. Алматы-Өскемен тас жолындағы кейбір учаскелердің сапасы сын көтермейді. Бұл мәселе әсіресе көлік жүргізушілерін алаңдатып отыр. Республикалық трассада келе жатқан кез келген көлік үшін бұл аймақтар қауіпті дейді. Осыған байланысты сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет мамандары тиісті сала өкілдерімен бірлесе мониторинг жүргізіп қайтты. Мынау Сарыөзектен Алматыға бағыттағы автомобиль жолы жаңа. Жауапты мердігер ДС Нойбург жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Трассаға асфальт жақсы төселгеді мен тозған тұстары да жоқ емес. Кейбір аумақтарында ойықтар пайда болған. Мы несем гарантийную ответственность на 5 лет. Соответственно, все нарушения. Біз 5 жылға кепілдік бергенбіз. Жолда асфальттың бұзылуы болса, бірден жөндеуге тұрсамыз. Қазір ескерту бойынша жұмыстарды бастап кеттік. Келер айда өзіміздің учаскедегі ойықтарды түгелдей тегістеп, асфальт төсеп шығамыз. Мониторинг тобы Алматы, Өскемен, Лепсі, Ақтоғай тас жолының құрылыс жұмыстарымен де танысты. Балқаш көліне апарар жолдың қазір бірінші учаскесі 35 шақырымның 27 шақырымына асфальт салынған. Құрылыс жұмыстарына жалпы 220 адам мен 65 техника жұмылдырылған. Жұмыс кестесі жоспар бойынша тек алаңдатарлық бір мәселе бар. Ол Алакөл арқылы өтетін ауыр жүк көліктері. Себебі мұндағы асфальт төсемі стандарт бойынша тек 8 тонналық. Көліктер үшін арналған жалпы бұл участок келер жылы толық аяқталмақ. 9 миллиард 811 миллион 35 шақырымға бөлінген. Келесі мысалға? Келесі 35-70 участкені процесмет документация экспертизаны өтіп атыр. Әлі шыққан жоқ. Жалпы жолды қашан бітіру көзделіп отыр? Жалпы жолды зависимости от ақша бөлінгеннен процесмет документация екінші участок шыққан жоқ. А бұл жолдың ұзындығы өзі 110 шақырым. Мына бейне жазба осыдан бірнеше апта бұрын Лепсі ауылдық округінде түсірілген. Мұнда ауыл азаматы 2 шақырым жолға асфальт салу үшін 31 миллион теңге бөлінгендігін және жол сапасы өте нашар екендігін айтқан. Бірақ мониторинг тобы төселген асфальтқа тексеріс жүргізгенде азамат өзінің қателескендігін мойындады. Себебі түсірдім, что мынау не өтіліп жатыр қазірден бастап деп. Сөйтсем, ол холодный асфальт екен. Енді өзім айтып тұрмын, мысалы специалист болмаған кейін мен білмейді екенмін оны. Сөйтсем, ол бара-бара 15 күннен кейін қатады екен. Сол үшін енді мысалы мен оны Фейсбукқа шығарып жатқан жоқ, просто жолаушыға көрсеттім, ауыл уже ары қарай түсіп кетпей, білмеймін оны. Әлеуметтік желіде желдей ескен видеода асфальт төсемі үгітіліп жатыр. Тіпті салынған жол қисық делінген. Алайда жергілікті тұрғындар оның барлығын жоққа шығарып отыр. Көлікпен жүрсең де, өзің жүрсең де, жаңбыр бар, ауа райы кезінде әлі алдымызда келе жатыр ғой. Осы жол өте қолайлы деп ойлаймыз. Мұндай жол болып көрген емес бізде. Мінекей қазір бол, Құдайға шүкір. Мына істелген іске қазақ айтады ғой, сыншыл көп дейді. Ал сырттан ой бірдеңе жасап қойса, ой мына жерді ана дұрыс жерін көрмейді, мына жер дұрыс емес, сен ана жер дұрыс емес екен. Құдайға шүкір қазір мына жолымыз мінекей сақтайдай. Мына керекті жолдар мінекей. Былай Балқашқа барғандар қайтарында мынаумен кетеді, барарында былай кетеді. Арнайы мониторинг тобы желідегі бейне жазбаны көріп, тұрғындардың пікірін тыңдады. Сол арада тексеріс жүргізіп, асфальт бөлігіне сараптама жасады. Барлығы әзірге талапқа сай. Сапалы жол адалдық алаңы бойынша бізге ұсыныс түсті. Сынама алынды. Сынаманың қорытындысы 2 күннен кейін беріледі. Сынаманың қазір қалыңдығы, керін дейміз ғой, керіннің қалыңдығы 4 сантиметр мөлшерінде белгілі болды. Ұзындығы ені 5 метр. Ол талапқа сай.
Одан бөлек тағы да ұсыныс бойынша Ақтоғай Лепсі жолы және Алматы Өскемен жолы бүгін тексеріліп өтті. Лепсі Ақтоғай жолы өзенгейінде жасалып жатыр. Жолдарды қайта жөндеу жұмыстарының сараптама қорытындысы 2-3 күнде дайын болады. Егер асфальт бөлшегі тиісті нормаларға сәйкес келмесе, қосымша тағы бір экспертизалық жұмыстар жүргізіледі. Ал ол жұмыстардан шикілік табылса, заң жүзінде тиісті шаралар қабылданады. Мұндай мониторингтік жұмыстар жол активтерінің сапасын бақылау мақсатында айына 2 рет жүргізіліп тұрады. Рахат Рахымжанов, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. $42,500 теңге шілдайында бұл әлеметтік төлемге карантин кезінде жұмыстан шығып қалған немесе бұрыннан бос жүргендер өтініш бер алмайды. Сондай-ақ зейнеткерлермен атаулы әлеметтік көмек алатындарда үміт арта алмайды. Яғни $42,500 теңге бейресми жұмыс деп жүргендерге тиесілі емес. Еңбек, әлеметтік қорғау және көші-қон комитеті облыстық департаментінің басшысы бүгін жәрдемақы алудың ережесін түсіндірді. Зайда Әлімжанова Жетісу медиа алаңында өтініштер бірінші қыркүйекке дейін қабылданатынын жеткізді. Айтуынша 17 шілдеден бастап бір жолға әлеуметтік төлемге Алматы облысы бойынша 25,000-ға жуық өтініш түскен. 4,000-нан астамының өтініші мақұлданыпты. Вот эта выплата 42,500 теңге. Шілде айына тағайындалған әлеметтік төлем жалдамалы жұмысшыларын ақысыз еңбек демалысына жіберген жұмыс берушілер, карантин кезінде жұмысы тоқтаған жеке кәсіпкерлер мен өзін-өзі жұмыспен қамтып жүрген азаматтар үмітті. Сондай-ақ орта, шағын және микробизнес субъектілерінің қызметкерлері мен азаматтық құқықтық келісім шарт бойынша кіріс алатын адамдарға беріледі. Біздің бір сұрайтынымыз өтініштерді бірнеше мәрте жіберудің қажеті жоқ. Шартарапқа шолу жасасақ, індет дес бермей тұр. Әлем бойынша 15,700,000 адам коронавирус инфекциясын жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша COVID-19 індетінен 638,000 адам көз жұмған. Дәрігерлер арпалысы бақ жатыр. 9,600,000 адамды айықтырып, қатарға қосқан. Ақштың Флорида штатында ұстаздар ереуілге шықты. Олар биліктен күзде мектепті ашпауды талап етеді. Көлікке мінген мұғалімдер түрлі лозунгтар жазған. Онда біз студенттерді немесе әріптестерімізді жерлегіміз келмейді деген сөз бар. Ақш президенті Дональд Трамп өткен аптада штат губернаторларына күзде мектептерді ашуды тапсырған еді. Бұл бастамаға бірқатар қала мэрі қарсы шықты. Ұстаздар да оқу жылы қашықтықтан өтуі керек дейді. Өйткені індет өршіп тұрған өңірде мектепке оралу олардың денсаулығын қауіп төндіреді. Ұлыбритания Гонконг тұрғындары үшін арнайы жобаны іске асырмақ. Бұл бағдарлама олардың азаматтық алуына мүмкіндік береді. Бағдарлама келесі жылы іске қосылады. Мүмкіндікті тек арнайы төлқұжаты бар азаматтар ғана пайдалана алады. Құжат Ұлыбританияның бұрынғы отары ретінде 1997 жылға дейін дүниеге келген Гонконг тұрғындарына беріледі. Төлқұжат негізінде бұл азаматтар мен олардың туыстары корольдік аумағында визасыз 6 ай жүре алады. Грекияның оңтүстігіндегі Пелопоннес түбегінде орман өртенді. Бірнеше ауыл тұрғындары эвакуацияланды. Өрт жағажайға жақын Кенкре курорты маңында болған. Қызыл жалынмен күреске 70 өрт сөндіруші мен 2 ұшақ және 5 тікұшақ жұмылдырылыпты. Мамандардың айтуынша, өртті сөндіруге күшті жел кедергі болған. Жалпы Грекияда жаз айларында орманның өртенуі жиі болады. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Енді елдегі эпидахуалға тоқталсақ, соңғы тәулікте індет құрығына тағы 1687 адам түсті. COVID-19 белгілері жоқ 776 тасымалдаушы тіркеліп отыр. Жалпы бүгінгі күнге коронавирусқа шалдыққандар саны ел бойынша 79,000-ға жуық, оның 50,000-ға жуығы дертті жеңіп шықса, 585-і көз жұмған. Өздеріңізбен 20:30-да қорытынды жаңалықтарда қайтадан жүздесетін боламыз.